Халық лайф компаниясы Қазақстандағы өмірді сақтандыру туралы үздік материалдарға республикалық байқаудың басталғаны туралы жария етті. Журналистер арасындағы бұл байқаудың мақсаты сақтандыру институтының әлеметтік маңыздылығын насихаттау және халықтың сақтандыру мәдениетін арттыру болып тұр. Сондай қалам ұстаған қауымды еліміздегі өмірді сақтандыру нарығының өзекті мәселелерін жариялауға ынталандыру да осы байқаудың негізгі ұстанымы. Байқауда бақсын айтын, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері отандық қаржы саласы, банк жүйесі мен қаржылық құрылымдар және қаржылық сауаттылық туралы жазған материалдарды ұсына алады. Басты мақсаты қазіргі күнде өмір сүрудің қажетті шарты болып саналатын қаржылық сауаттылықты кеңінен насихаттау. Біздің ойымызша журналистер қауыммен біздің арамыздағы көпір. Қазір қауымның ішінде өмірді сақтандыру туралы бұл да қаржылық инструменттердің бірі екенін түсіну аз болып келе жатыр. Сондықтан да біз қаржылық сауаттылық жағынан, өмірді сақтандырудың бағдарламалары жағынан бүгін айта кетсек деп шештік. Байқау 2022 жылдың 1 қазанынан 2023 жылдың 1 маусым айына дейін өткізіледі. Байқауға Қазақстан Республикасындағы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің эфирге шыққан немесе баспа басылымдарында жарияланған материалдары таразыланады. Мақсаты өмірді сақтандыруды халық арасында кеңінен түсіндіру болып отыр. Біз мысалы өзіміз қаржылық салада ұзақ жұмыс істегендіктен мүмкін қиын тілмен, күрделі тілмен жеткізетін шығармыз халыққа. Сіздер осы біздің бағдарламаны түсініп, арғай қарапайым жалпы қазақ тілмен түсіндірсеңіздер, бізге сол себепсіздер ондай құралдарын білесіздер ғой. Біздің ең негізгі мақсат сол халыққа жеткізу. Байқау жеңімпаздарын салтанатты марапаттау рәсімі 2023 жылы журналистер күні мерекесі қарсаңында өткізіледі. Ұлықпан Елеуір, Рүстем Мешжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.